Этномедиация, этносаралық қақтығыстардың алдын алу, реттеу және кейінгі бақылау тәсілі ретінде. Осындай атаумен бүгін облыстық Қазақстан халқы ассамблеясында семинар-тренинг өтті. Шара өңірде 3-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Елордадан арнайы мамандар шақыртылған, 50-ге жуық тыңдаушы жиналды. Олардың дені этномәдени бірлестік өкілдері мен ауылдық округ әкімдері. Қазіргі күнде өздеріңіз байқағандай, әлеуметтік желілерінде кейбір сәттерде жанжалдар шығып тұрады. Даулар шығып тұрады, өзге ұлттар бір-біріне дұрыс түсінбей, кеп жерде провокация жасап дегендей. Сондықтан осындайларға жол бермеу үшін, осындай мәселелердің жолдарын алдын ала шешу үшін біз мықты спикерлер шақырып, олармен қазір жұмыс істейтін спикерлерді шақырып отырмыз. Олар алдын ала әртүрлі кейстерді талқылайтын болады, және олардың осындай сәттерге өздерінің дайындықтарын тексеретін болады. Әр салада, әр ситуацияда, әр жағдайда олар өздерін қалай көрсетеді екен бойынша көптеген практикалық жұмыстар да болады. Семинар-тренингке қатысушылардың бірі Эльмира Танакулова, нәзік жанды Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі. Айтуынша, этномедиацияға жүгінетін жағдайға әлі кез болмаған. Дегенмен мұндай тәжірибе алмасу семинарларының пайдасы зор дейді. Я принимаю участие в этом семинаре. Для меня лично... Этносаралық түсініспеушілік туындаған кезде мәселе ушығып кетпес үшін сол мәселені реттеуші маманның біліктілігінің жоғары болғаны маңызды. Медиация екі тарапты татуластыруда, ұлтаралық түйткілдің алдын алуда таптырмас құрал болып табылады. Осы ретте кәсіби мамандардың аталған мәселені шешуде психологиялық тұрғыда ықпал ету туралы ойларын білгім келеді. Семинар-тренинг 3 күн бойы өтеді. Соңында қатысушыларға сертификат беріледі. Мадина Қаби, Вадим Ударисов, МТРК.